сәлеметсіздер сіздерме, мен алмабаева нұрғайша Шариевна санжар жаппарұлы Асвендяров атындағы қазақ ұлттық медицина университетінің биофизика курсымен қалыпты физиология кафедрасының лекторымын бүгінгі дәрістің тақырыбы медициналық құралдар мен аппараттардың классификациясы датчиктердің конструкциясы және электродтардың негізгі сипаттамасы дәрістің мақсаты биологиялық жүйелерді зерттеуде медициналық құралдар мен аппараттардың негізгі топтарымен танысу датчиктер мен электродтардың көмегімен медициналық биологиялық ақпарат алуды түсіну биологиялық жүйелерде энергияның формалары және олардың түрленуі тірі ағзалардың термодинамикасы бөлімінде қарастырылады тірі ағзаларда ақуыздар майлар Көмір сулар болса өсімдіктерде күн сәулесі яғни фотосинтез үдерісі ағзаның өмір сүру барысында байқалатын механикалық химиялық электрлік және тағы басқа энергияның әртүрлі формалары диагностикалық мақсатта өлшегіш түрленгіштердің көмегімен тіркеледі медициналық құралдар мен аппараттар қолданылу түріне қарай диагностикалық және терапевтік болып бөлінеді қазіргі медицина жаңа электрондық құрылғыларды қолдануға негізделген яғни медициналық электроника бөлімінде қарастырылады медициналық электроника ақпаратты тіркеу тасмалдау, өңдеу және оны бейнелеумен қатар адам ағзасына белсенді әсер ету үшін қолданылады мысалы физиотерапияда электрохирургияда және тағы басқа жерлерде медициналық электроникаға электрондық құралдарды аппараттардағы жүйелерді жасау және оларды медицинада қолдану мәселелері кіреді электрондық құралдардың жұмыс істеу принципі электр зарядтарының вакуумда газда немесе қатты денелердегі қозғалысына негізделген қолдану бағытына байланысты электрондық медициналық аппараттардың түрлері функционалдық диагностика бұл диагностиканың қолдану аясы кең мысалы ағзаның биопотенциалдарын тіркеу электрография әдісі электрлік емес шамаларды тіркеу фонокардиография балиста кардиография риография және тағы басқа әдістер Энді радиотелеметрия адам ағзасының функциясының қашықтықтан бақылау әдісі электрондық медициналық аппараттар емдеу мақсатында адам бағзасына әсер ету және электрондық есептеуіш машиналар жүйесінде кеңінен пайдаланылады медициналық биологиялық ақпаратты алуға арналған қондырғыларға қойылатын басты талаптар бірінші адам ағзасынан алынатын биопотенциалдардың және басқадай медициналық биологиялық ақпараттардың пішініне ақаудың мейлінше аз болуы екінші алынатын ақпаратты қоршаған ортаның зиянды әсерінен қорғау үшінші ағзаға зиянсыз болуы төртінші зарарсыздандыруға қолайлы және бірнеше рет қолданатындай болуы керек медициналық электрониканы тіркеу құрылғысының екі түрі қолданылады электродтар мен датчиктер электродтар өлшегіш тізбекті биологиялық жүйемен қосатын арнайы формалы өткізгіштер электродтар медицинада мынадай үш бағытта қолданылады бірінші электрография әдісі әртүрлі ағзалардың биоэлектрлік белсенділігін зерттеу әдісі болып табылады түрлері бірінші электрокардиография жүрек бұлшықеттерінің биопотенциалдарын тіркеу әдісі мұнда жүрек дипольды эквивалентті елект... электр генераторы деп қарастырылады электрокардиографияда 12 екі тармақ тіркеледі үш стандартты үш күшейтілген және алты кеуделік екінші электроэнцефалография мидың биопотенциалдарын тіркеу әдісі үшінші электромиография бұл бұлшық еттің биопотенциалдарын тіркеу әдісі болып табылады екінші адам ағзасына үздікті электр сигналдарымен әсер ету әдісі сол арқылы жүйенің функционалдық қабілетін арттыру электростимуляция деп аталады бұл емдік шара органдардың нерв пен бұлшық өзінің қызметін жоғалтқан кезде қалпына келтіру әдісі үшінші электродиагностика адам ағзасына түрліше пішінді яғни үздікті сигналдармен әсер етіп олардың өзгерісін диагностикада қолдану электродтар диагностикада емдеу саласында кеңінен қолданылады электродтарға қойылатын басты талаптар мықтылық жылдамдық сигналдың бұзылмауы биологиялық ұлпаны тітіркендірмеу тері мен электрод арасындағы кедергіні азайту үшін қолданылады бірінші физиологиялық ертіндіге батырылған дәке екінші арнайы электроөткізгіш паста ал енді датчикке келетін болсақ датчик ол өлшенетін шаманы Түркеуге және тасымалдауға ыңғайлы сигналға айналдыратын құрал өлшеу құралының алғашқы құрылғысы сезімтал элемент болып табылатын тіркеу құрылғысы жүйенің өзімен тікелей байланыста болады кіретін шаманың әсерінен тізбектегі кернеу мен ток күшінің өзгерісін туғызатын параметрлері өзгеретін датчиктер ақпаратты түрленгіштер болып табылады датчиктердің кіріс электрлік емес шамалары бірінші механикалық шамалар сызықтық және бұрыштық орын жылдамдық өдеу, қысым және тағы басқалары екінші физикалық температура жарықтану ылғалдылық үшінші химиялық заттың концентрациясы және құрамы төртінші физиологиялық ұлпаның қанға толуы тыныс алу көлемі қанның соққылық көлемі және тағы басқалары Крыс сигналдарын түрлендіру сипаттамасына қарай датчиктер биологиялық жүйелерде қолданылатын және энергетикалық болып екі топқа бөлінеді медициналық биологиялық ақпарат әсерінен параметрлерін тікелей өзгертетін биологиялық жүйелерде қолданылатын датчиктер белсенді генераторлық және белсенді емес параметрлық болып бөлінеді Кретін шаманың әсерінен сигнал кернеуге немесе тоққа айналатын датчиктер генераторлық деп аталады генераторлық датчиктің түрлері бірінші пезэлектрлік датчик сыртқы күш әсер еткенде механикалық деформацияның нәтижесінде кейбір кристалдардың молекулары поляризацияланады кристалдың қарама қарсы беттерінде қарама қарсы электр зарядтары пайда болады да олардың арасында потенциалдар айырымы туындайды сыртқы күштің әсері тоқтағанда электрлік зарядтары жоғалады кристалл бастапқы күйіне келеді осы құбылысты пьезоэлектрлік эффект дейміз олар жүрек қан айналым жүйесінің күйін яғни пульсін систолалық және диастолалық қысымды жүректің тоны шуын тыныс алу жиілігі мен көлемін анықтауға қолданылады екінші термоэлектрлік датчиктер ол жылу құбылысына негізделген температура датчигіне сезімтал элемент жалғанған ол температураны өлшеп электр сигналына түрлендіреді үшінші индукциялық датчик өлшенетін электрлік емес шаманы индукцияның электр қозғаушы күшіне түрлендіреді электромагниттік индукция заңына негізделген бұл датчиктердің шығысында тұрақты құраушысыз екі полярлы айнымалы сигналы бар бұрыштық жылдамдық пен айналу жиілікті датчиктер болып табылады төртінші фотоэлектрлік датчиктер олар байланысыз өлшеулерді жүргізу және объектілерді санау қабілетімен ерекшелінеді. және кез келген заманауи бақылаушы оңай қабылдайтын және өңдейтін сәйкес ақпаратты цифрлық сигнал түрінде көрсетеді параметрлік датчиктерде кіретін шаманың әсерінен параметрі өзгереді оның түрлері бірінші реостатты датчик екінші сыйымдылықты датчик диафрагма ортаға әсер етеді және саңылауы бар бір немесе бірнеше бекітілген плиталарға қарсы орналасады мембрана қозғалған кезде пластиналар арасындағы сыйымдылық өзгереді олардың температурасын өлшеудің өзіндік қабілеті өлшенетін үдерістің қосымша көрсеткішін қамтамасыз ету үшін жиі қолданыла алады үшінші индуктивті датчик электромагниттік өрісіндегі металл заттарға реакция жасай алатын сенсор бұл датчик электромагниттік өрісіне түскен металл заттарға реакция жасай алатын сенсор ретінде орналасқан ол жабдықтың қозғалмалы бөліктерінің қозғалысын қадағалап қажет жағдайда механизм қозғалтқышын өшіре алады датчиктер шығатын шаманың кіретін шамаға функционалдық тәуелділік түрлендіру функциясымен сипатталады ал датчиктің сезгіштігі шығатын шаманың кіретін шамаға қатынасымен анықталады қазіргі клиникалық практикада қан тамырларының ішіндегі және жүрек қолысындағы қанның қысымын анықтау үшін электрлік тенза датчиктер қолданылады олардың жұмыс істеу принципі кейбір материалдардың механикалық деформация әсерінен кедергілерінің өзгеруіне негізделген ондай заттарға кремний органикалық резина нығыздалған шайыр жатады датчиктер биологиялық жүйелердің техникалық аналықтық рецепторы болып табылады диагностикада ультрадыбысты зерттеудегі қолданылатын датчиктің түрлері сызықты датчик секторлы датчик үшті немесе төртті датчик матрицалық көлемді датчик видеоэндоскопиялық датчик лапроскопиялық датчик офтальмологиялық датчиктер және тағы басқалары қазіргі кезде жүректің соғысын тұрақты өлшейтін сағаттар кеңінен күнделікті өмірде қолданылады дененің терлеуін тіркейтін смарт сағаттар да қолданыста шынында да терде дененің күйін бағалауға болатын бірнеше маркерлер бар тердегі электролиттердің деңгейін Амонияның қосылыстарын глюкозаның зәр қышқылын амин қышқылдарын өлшеу арқылы сараптама жасауға болады бұл химиялық элементтердің тепе теңдігі адам денсаулығының маңызды көрсеткішін әсіресе жүрек пен бүйректің қызметін көрсетеді медициналық құралдар мен аппараттардың қолдану аясы өте кең осымен дәрісіміз аяқталды назарларыңызға рахмет